Алматыда автокөлік айналарын ұрлап, оларды сатумен айналысқан қылмыстық топтың әрекеті белгілі болды. Өткен түнде полицейлер Кар-Сити автобазарында оңай жолмен ақша таппақ болған саудагерді қолға түсіріп, одан ұрланған 15 айна тәркіледі. Күдікті қамауға алынды. Естеріңізге сала кетейік, кеше Алматыда жедел алдын алу шаралары басталып, автобазарлар жаппай тексеріліп жатыр. Рейдтің алғашқы күні Жібек жолы сауда орнында криминалдық полиция іздеуде жүрген 4 адам. Көші-қон заңын бұзған 20 өзбекстандық пен есірткі сақтаған бір күдіктіні қолға түсірді. Күні кеше ғана бөтен автокөліктердің айналарын, ұрланған айналарды сатып алумен айналысқан азамат құрықталып, ол 90 жылы туылған Алматы облысы Алакөл ауданының тумасы болып шықты, бұрын соңды сотталмаған. Ол азамат сауда орындарының бірінде сатушы болып істейді екен. Орланған айналарды қабылдап, оларды өзі де саудаға салған. Ол кінәсін толығымен мойындап, қазіргі таңда 15 айнаны тергеуге беріп отыр. Дәйекті зат ретінде олар тіркеліп, қылмыстық іс қозғалуда.